Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Жәнібек Әлімханұлының келесі кездесуіне дейін міне бүгін бір ай бір күн қалды. Ал жекпе-жекке қатысатын қос боксшы алдағы кездесулерін қыздыруды бастап кетті. Білмейтіндер үшін айтайын, Қазақстан алғашқы белбеу қорғаушысында британдық былғары қолғап шебері Дензел Бентлимен жұдырықтасады. Сөз таласты әдеттегідей Жәнібек бастады. Білесіздер ғой, қазақты етке тойдырсаң, өзін әлем қожайыны ретінде сезініп кететін. Алдында жеген мына бір сом ет әсер етті ме екен, ол кезекті қарсыласын қазірдің өзінде қалатуға дайын екенін айтты. Жекпе-жекке бір ай қалды, ал мен қазірдің өзінде қарсыласты нокаутқа жіберуге дайынмын. Дензел, өз бапкеріңе айтып қой, дер кезінде сүлгі лақтырып, ажыратып алатын болсын деді. Британдықта осыны күтіп отырғандай бірден жауап берді. Сен көп сөйлейді екенсің, жай ғана келесі айға дайын бол. Нокаутқа кететін біреу болса, ол сенсің деді. Трэш-токты бастаған Жәнібек қойсын ба? Біз сені зерттедік, енді барлық әлсіз тұстарыңды білеміз. Бір айдың ішінде сен өз стиліңді өзгертетіндігіне сенбейміз. Жеңіл жұмыс болады. Иншалла. Тек жақсылап дайындалшы. Әйтпесе бірінші раундта сені құлатқым келмейді деп жазды Әлімханұлы. Мені зерттеуіңді жалғастыра бер, ал маған сенің әлсіз тұстарыңды білудің қажеті шамалы. 12 қарашаға дейін көп қалған жоқ, сондықтан көп сөйлемей, өз оқуыңа кіріс деп жауап берді Бентли. Соңғы сөз әрине Жәнбекте қалды. Мен сені құлататындығымды білесің, сенен мықты жігіттердің өзінде сұлатып түсірген болатынмын. Менің деңгейім өзіңе аян, жай ғана ескерткенім ғой. Бапкеріңе сүлгіні өз уақытында лақтыру керектігін айтып қой. Сен өмір сүруге тиіссің, сәттілік деп сөзін түйіндеді. Көріп отырғандарыңыздай, Қазақстан трэш-токингтің жаңа деңгейіне көтерілді. Бұрындары жеңіл жұмыс болады дегені болмаса артыққа кетпейтін, бұл жолы ол біршама алысқа кетті. Мұнымен әрине онсыз да жүрегі ала бөтен болып тұрған қарсыласының тынышын алды. Ары қарай Бентлидің түн ұйқысы тіптен бұзылатындығы анық. Осы ретте Жәнібекке онсыз да екі ойлы болып жүрген британдықтан нең бар? Ертеден жүрегін жаралама, әйтпесе кездесуден бас сауғалап кетуі мүмкін ғой деп айтқым келеді. Қарсылас табу үлкен мәселе болып тұрғанда, бұл жігітке аздап сыймен де қарау керек шығар. Дегенмен, Бентли бұл сыннан бас тартуы екіталай. Бірінші ретте бұл оған берілген үлкен мүмкіндік. Ол алдағы жекпе-жекте андердог болғанмен, бокста апсетті ешкім жоққа шығарған жоқ. Ондайдан аулақ әрине. Жәнібек сөзменісі бір жерден шығып жүрген жігіт қой, сондықтан Дензелді құлатамын десе құлатар. Мұндайға біздің көзімізді жеткізіп бастаған ешқандай күмән болмауы керек. Тағы бір айта кетерлігі Жәнібекті жекпе-жекке дейін етке көп жақындата бермеу керек секілді. Стейк жеп, мұндай сөз айтқан қазаққа бес бармақ берсең бір сұмдық жасайын деп тұр ғой. Әзірге аулақтата тұру керек. Әрине бұл әзіл, рет келсе ет жеу керек. Етке Америкада қымыз тауып қосып берсе тіптен тамаша болар ма еді. Сөз соңында батыр садырлардан жаңалық күтіп жүрген жігіттерге айтайын. Аталмыш боксшыларда үнсіздік, ешқандай жаңалық жоқ. Ал арасында жақында жаңалық болады дегендер болмаса, бұл жігіттердің әзірге болашақтары тұманды. Не Канадаға кетпеді, не Америка аспады. Елде жүр. Батыр Жүкенбаев әзірге ауыз су жарнамалаумен әлек. Ал Садригин өзінің түгендер желісін жүргізуде. Бір ғана көңілге медеу болатын нәрсе жаттығуларын қойған емес. Залда жүр әйтеуір. Профи бокста айтылмаған әңгімелер мол, бұл оғландарымыздан әлі-ақ жағымды жайттар болады дегенге сенім бар. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз, бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңырау шалып басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.